Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде таңғы ас айдары. Біз бүгін Манас мырзаға қонаққа келдік. Қайырлы таң. Қазақтың қарапайым мәйсөгін қарапайым емес, заманауи ғып әзірлейтін боламыз. Ол үшін қажетті ингредиенттер түсіндіріп өтіңіз. Ең бастысы бізге қуырылған таза тары керек. Сүт, таза қолдың сары майы, кілегей, қант. Заманауи түр беруге бізге екі түрлі жаңғақ, крамбл, яғни печенье дейміз ғой, ұнтағы, сүзбелі ірімшік, қант ұнтағы, жұмыртқа және жеміс жидектер. Мерзімдік жеміс жидектер қажет. Ал ендеше бастайық. Рұқсат. Тарының ішіндегі, яғни табиғи хош иісін шығару үшін ең бірінші құрғақ табада аз мөлшерде қуырып аламыз. Үнемі араластырып тұру керек, және аз мөлшерде су құямыз бірінші. Аспазға тағам дәмді болу үшін оның көңіл күйіне байланысты дейді, көп жағдайда. Әрине. Сіздер сол бір шабытты қайдан аласыздар, біреуі әуен тыңдайды. Сондықтан аспаздардың көңіл күйіне қарап жүру керек. Мен ойлайым, демалыс көп керек деп. Езіліп кетпеу үшін шетінен қосып, жай отта қайнатып, бабымен пісірген дұрыс. Бізде майсөгіміз дайын болды, енді дәмін келтіретін боламыз. Дәмін аздаған қант. Қойылған сүт және қолдың сары майы. Енді бізге мұз дайындау керек, яғни сүзбелі ірімшіктен көпіршілген мұзымызды әзірлейміз. Оған бізде сүзбелі ірімшік қажет. Және кілегей аз мөлшерде. Бір дана жұмыртқа. Қант. Бізде майсөгіміз дайын. Араластырып алдық. Әдемілеп, қазір тарелкеге салып безендіріп жатырмыз. Мұның қасына жаңа араластырып алған мұзды. Мұзымызды саламыз. Бидай бал мұздағы бар. Жанына қосып береміз. Енді көрермендер өздері қаласа, қолдарында тоңазытқышта бал мұздақ болса, кез келген бал мұздақ түрін қолдана беруге болады. Осындай таңғасқа тез әрі оңай дәмді майсөгіміз дайын болды. Ең бастысы заманауи түрде. Бал мұздақты қосып жеген келіп тұр. Не істеп тұр? Қалай екен? Өте дәмді. Манас мырза, сізге осындай дәмді десерттің дайындалу тәсілін көрсеткеніңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, үйде міндетті түрде әзірлеп, жақындарыңызды қуантыңыздар. Аман сау болыңыздар.